Хабар арнасының тілшілері әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, суырда аудармада Самал Жантемір. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жұмыс сапарымен солтүстік Қазақстан облысына барды. Елбасы Тайынша ауданындағы егіс алқаптарын аралап, жергілікті диқандармен кездеседі деп жоспарланып отыр. Дәл қазір әріптесім Әсем Қабылбек президенттің жұмыс сапары туралы баяндау үшін бізбен тікелей байланысқа шығып тұр. Әсем, қайырлы күн. Нұрсұлтан Назарбаев жұмыс сапары барысында қандай мекемелерді аралайды? Қайырлы күн, Мөлдір. Біздің түсірілім тобы солтүстік Қазақстан облысы Тайынша ауданы Ильичевка ауылында жүр. Жалпы солтүстік Қазақстан өңірінің жері шағын болса да берекелі бидай көп. Аграрлы аймақ соңғы жылдары дәнді дақылдардан бөлек майлы дақылдарды өсіруге ерекше ден қойып отыр. Елбасы алдымен Тайыншамай зауытын аралап цех жұмысымен танысады. Өндіріс орны майлы дақылдарды өңдеп экологиялық өнімді экспортқа шығарады. Айта кетейік, Тайыншамай Қазақстан мен Қытайдың бірлескен жобасы. Зауыт өзіне қажетті шикізатты жергілікті шаруалардан сатып алады. Кәсіпорын биыл 100-150 мың тонна шикізат өңдеуді жоспарлап отыр. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов аймақтың әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштері бойынша президентке есеп береді. Елбасы Тайынша ауданындағы егіс алқаптарын аралап, механизаторлар және жергілікті диқандармен кездеседі. Солтүстік өңірде ауыл шаруашылығын әртараптандыру бойынша кеңес өткізбек. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев Тайынша ауданы Ильичевка ауылындағы су жаңа үйлерді аралап көрмек. Айта кетейік, олардың барлығы оңтүстіктен солтүстікке қоныс аударған тұрғындарға арналған. Осы жылы Ильичевка ауылына оңтүстіктен 14 отбасы көшіп келген. Елімізде жұмыс күші тапшы өңірлерді қажетті мамандармен қамтамасыз ету үшін осындай жоба қолға алынғаны белгілі. Қоныс аударушылардың барлығына әлеуметтік көмек көрсетіледі. Әріптестер, әзірге мендегі бар ақпарат осы. Мемлекет басшысының солтүстік өңірге жасаған жұмыс сапары туралы қорытынды жаңалықтарда толығырақ айтатын боламыз. Жақсы, Әсем, ақпарат күтеміз. Солтүстік Қазақстан облысынан бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Әсем Қабылбек болатын. Хабарымызды жалғастырамыз. Атырау қаласы бойынша мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде 24 жаңа жоба жүзеге асырылатын болады. 1000 орындық жеңіл атлетика манежі салынып, әуежай мен автовокзал алдындағы көлік тұрақтары күрделі жөндеуден өтеді. Нәтижесінде екі нысанға тиесілі автотұрақтарға ақылы жүйе енгізілуі мүмкін. Өйткені жекеменшік тарап салған қаржысын өндіріп алуы шарт. Сонымен қатар қала үшін маңызды жобалардың бірі Жайық өзенінің оң жақ жағалауына бірегей кәріздік тазалау жүйесінің құрылысы басталады. Осыған дейін мемлекет пен жекеменшік саланың тиімді әріптестік әрекетінің арқасында қаладағы 39 көшеге қазіргі заманға сай LED шамдар орнатылған болатын. Энергия үнемдеуіш әрі жарықты ертелі кеш өшіріп сөндіретін автоматты басқару орталығымен қамтылған осы ерекше жоба бойынша тағы 60 көшені жарықтандыру жоспарланып отыр. Қос тараптың әріптестігінің арқасында қаладағы қоғамдық орындарға 776 дана фото және бейне бақылау камералары орнатылады. Бұндай жоба Қазақстанның бірде-бір қаласында әлі жоқ. Атырауда бірінші рет жүзеге асырылайын деп отыр. Енді айтады ғой, бизнес әрқашанда өте жақсы менеджер деп, сондықтан біз осы жобаны жүзеге асыруды көргелі отырмыз. Біздің тарапымыздан міндетті түрде қадағалау жұмыстары жүргізіледі. Солтүстік Қазақстан облысына қарасты Шал Ақын ауданында тәуелсіздік жылдарынан бері алғашқы көп қабатты тұрғын үйлердің құрылысы жүріп жатыр. Баспаналар мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасы аясында салынуда. Бұл мақсатқа жергілікті қазынадан 400 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Аталған үйлер келер жылы халық игілігіне беріледі деп жоспарланып отыр. Айта кету керек, Шал Ақын ауданында соңғы 30 жылда бірде-бір тұрғын үй бой көтермеген. Сондықтан мәселе өткір. Аудан бойынша қазіргі таңда пәтер кезегінде 207 адам тұр. Күрмеулі мәселе енді шешіле бастады. Өйткені бұдан кейін біз тағы 60 пәтер болатын екі үйдің құрылысын бастамақшымыз. Қазір оның жобалық сметалық құжаттары әзірленіп жатыр. Жаһаннан бірер ақпар. Вашингтон Түркияға тағы да санкция жариялайды. Бұл туралы ақштың қаржы министрі мәлімдеді. Айтуынша, Түркия үкіметі америкалық пастор Эндрю Брансонды жақын арада босатпаса, Америка бұл елге салған санкцияларын
күшейтеді. Түркияда қызмет еткен пастор Эндрю Брансон 2016 жылы діни уағышы Фетхуллах Гүленге қолдау көрсетті деген күдікпен қамауға алынған болатын. Эндрю Брансон бұл айыпты жоққа шығарады. Осыған байланысты АқШ Түркияның әділет және ішкі істер министрлеріне қарсы санкция жариялаған еді. Бұл түрік лирасының құнсыздануына түрткі болды. Жауап ретінде Түркия үкіметі де бірқатар америкалық тауарларға баж салығын көтерген. Италияда тағы да жер сілкінді. Қуаты 5,5 балл болған зілзала елдің оңтүстігінде тіркелген. Оның ошағы Молизия өңірінде 12 шақырым тереңдіктен анықталды. Табиғат апатынан зардап шеккендер туралы әзірге ақпарат жоқ. Айта кетерлігі, осы аптада бұл аймақта екінші рет жер сілкініп отыр. Бірер күн бұрын Камбо басы провинциясында күші 4,7 балдық зілзала тіркелген болатын. Ел жаңалықтары. Батыс Қазақстан облысында жұмысшыларына жалақы бермей жүрген басшының үстінен қылмыстық іс қозғалды. Күні бүгін еңбек инспекциясы осы мақсатта тиісті материалдарды ішкі істер департаментіне жолдапты. Ақжайық ауданындағы қозы етін өндіретін кәсіпорыннан 35 тұрғын жалпы соммасы 6,5 миллион теңге еңбекақыларын ала алмай жүр. Ал жалпы өңірде жалақы қарызы 90 миллион теңгені құрайды. 8 кәсіпорын 148 жұмысшыға осыншама сома бере жақ. Жыл басынан бері еңбек инспекциясының араласуымен 446 жұмысшыға 143 миллион теңге төленген. Ағымдағы жылдың бірінші жарты жылдығында басқармаға келіп түскен арыз шағымдарды атап өтетін болсақ, 500-ден астам арыз шағым келіп түсіп, 183 жоспардан тыс тексеріс тағайындалып, жүргізілген тексерістің қорытындысымен 252 заң бұзушылық анықталып, 33 жұмыс беруші 5 миллион теңге көлемінде әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Ыбырай Алтынсаринның араб қарпымен жазылған Шариғатул Ислам кітабының түп нұсқасы Астанаға келінді. Ыбырай Алтынсарин ұлы педагог, ағартушы атты. Көрмеге жазушының өмірі мен қызметі туралы 50-ге тарта кітап, құжаттар мен фотосуреттер қойылды. Көрермен назарына ұсынылған жалпы саны 100-ден астам жәдігер Қостанай облыстық Ыбырай Алтынсарин мемориалдық музейі қорынан әкелінген. Астананың 20 жылдығын мінекей мақсатқа алып отырып, оның үстіне елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында осы қол қойылған келісім шартты жүзеге асыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. 50-ден артық мектеп ашқан өзім. Қысқа уақыт ғұмырында 49 жасында Ыбырай Алтынсарин осындай үлкен ағартушылықпен педагогикамен айналысып, қазақ даласында қазақ жастары мен қыздарын ғылым мен біліммен сусындауға шақырған. Біздің бүгінгі іс-шараның мақсаты да осындай ұлыларды, педагогтарды, солар қайраткерлерді бүгінгі ұрпақтарға таныстыру, солардан үлгі алу. Қазақстандық Андрей Чугай велотректен әлем чемпионатының қола жүлдегері атанды. Жасөспірімдер арасындағы дүниежүзілік дода дәл қазір Швейцарияның Эгре қаласында болып жатыр. Жарыстың екінші күні жерлесіміз Кейрен бәсекесі бойынша сынға түскен болатын. 70-ке жуық қатысушының арасынан Андрей мәреге үшінші болып жетті. Айта кету керек, 18 жастағы спортшы бірер апта бұрын Қытайда өткен халықаралық жарыста да топ жарған болатын. Ал енді міне өз мықтылығын әлемдік деңгейде дәлелдеп отыр. Андрейден бөлек Кейрен бәсекесінде тағы бір қазақстандық спортшы сынға түскен болатын Дмитрий Живцов жалпы есепте 14-ші сатыға тұрақтады. Ал ертең Индонезия астанасы Джакартада 18-ші жазғы Азия ойындарының ашылу салтанаты өтеді. Сары құрлықтың басты додасына 45 елдің 9,000-нан астам спортшысы қатысады деп жоспарланған. Жарыстар спорттың 68 түрі бойынша өтеді. Ел намысын қорғауға аттанған 475 атлетіміз 43 сында алтын жүлде үшін таласады. Сайыс ұйымдастырушыларының айтуынша, Азияның ашылу салтанаты келген жұртты таңдай қақтырмақ. Азия ойындарының ашылу салтанатында Индонезия елінің мәдениеті толық көрсетіледі. Елде 200-ден астам этникалық топ өкілдері тұрады. Ашылу салтанатында ені 30 метр, ұзындығы 120 метрге дейін жететін үлкен алып сахна құрылады. Онда әлемге танымал өнерпаздар ән шырқап, би билейді. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Жаңалықтарымызды сондай-ақ хабар.кз сайтынан және әлеуметтік желілерден де көре аласыздар. 13:00-де орыс тіліндегі жаңалықтармен әріптесім Салтанат Түгелбаева таныстырады. Келесі эфирде жүздескенше.